Коронавирус пен пневмония дертіне шалдыққан науқастардың өмірін сақтап қалу үшін жергілікті кәсіпкерлер де көмек қолын созуда. Шымкентте BI Group құрылыс компания демеушілігімен жасанды тыныс алу аппараты қалалық кардиологиялық орталық және нөмірі 2 қалалық ауруханаға орнатылды. Компания өкілі ауруханаға қажетті аппараттан бөлек оттегі концентрациясы бойынша да қолдау көрсетуді жоспарлап отырғанын алға тартады. Жаңа ИВЛ аппаратының бірі 2 ауруханаға табысталды. Медициналық мекемеде 280 орындық провизорлық орталық ашылған болатын. Маусым айында мұнда пневмония дертімен 270 науқас ем алған болса, қазір олардың саны 100-ге дейін азайған, яғни емделушілер саны 170-ті құрап отыр. Бас дәрігердің сөзінше, өлім дерегі де азайған. Айтуынша, пневмонияның асқынған түрімен ауыратын науқастар дәл осы ауруханада ем-дом алады. Бізге қарасты тағы да Ильяев көшесіндегі бұрынғы ЦАХТ ғимаратында орналасқан 160 төсек орынды төсек орнымыз бар. Ол жақта да 15 төсек орын, сонда жалпы 30 төсек орынды жансақтау бөлімшесі бар. Қаладағы ең ауыр пневмонияның түрлерінің бәрін осы біздің ауруханаға алып келеді. Қазір таңда 10-15 күннің ішінде денсаулық сақтау басқармасы тарапынан бізге қосымша 6 жасанды өкпе желдеткіштерін берді. Бүгін мына 7-сі. Ал қалалық кардиологиялық орталықта ашылған төсек орындарда қазір 32 науқас ем-дом қабылдауда. Осыған дейін медициналық мекемеде 100-ден астам науқас емделіп шығыпты. Құрал жабдыққа қосылғаны 40%-ды құрап отыр. Мекеме басшысы ИВЛ құрылғысы өкпенің тынысы тарылған науқастарға өте қажет екенін алға тартады. Айтуынша, әрбір жан сақтау төсек орнында осындай аппарат болуы қажет. Қазір орталықта 30 төсек орын болса, орнатылған құрылғы саны 11-ді құраған. Кәсіпкер демеушілігімен жасанды тыныс алу аппараты 13-ке жетіпті. Әрбір төсек орында, реанимациялық төсек орында бір бұндай құрал жабдық болу тиісті. Бір реанимационный төсекте бір осындай аппарат болу қажет. Қазіргі күнде бізде орталығымызда осы біздің меценаттардың арқасында 2-ші рет сыйға беріліп жатқан аппарат. Оның алдында бізде 11 аппарат болған еді. Қазіргі күнде біз осылардың арқасында біз 13-ке дейін жеткізіп отырмыз. Енді ары қарай тағы да осы қалалық әкімшіліктің арқасында осы жақын арада біз тағы 3 аппарат аламыз деген ойымыз бар. Және де қосымша жылдың соңына дейін тағы да толық мөлшерде 100%-ға дейін сол аппараттың қажеттілігі толтырылады деген ниетіміз бар. Десе де медициналық мекемеде жағдай ауыр науқас саны әлі көп, алайда дерттің жеңіл және орташа түрімен ауыратындар саны азаюда. Азиза Мадияр, Саят Асанханов, Нарньюс.